Өңірді электр энергиясымен қамтып отырған Маңғыстау жарық мекемесінің басшысы Жаңаөзен тұрғындармен кездесті. Мақсат серіктестік қызметін халыққа кеңінен насихаттау. Шараға облыстық табиғи монополияларды реттеу комитетінің өкілдері де атсалысып, жасап жатқан жұмыстары туралы мағлұматтар берді. Жарыққа жұмсалатын төлемдердің тарифі өзгере ме? Толығырақ тілші тарқатсын. Былтыр жергілікті халыққа қызмет көрсетіп келген электр жүйелер мекемесі жұмысын тоқтатып, орнына қалалық әкімдіктің ұсынысымен Маңғыстау жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі келген болатын. Сол кездері тұрғындар арасында түсінбеушілік жайттары орын алғаны рас. Мәселенің аражігін ашып, дұрыс ақпарат беру мақсатында мамандар жұртшылықпен жүздесіп үндеу жасады. Енді барлық төлемдер тек осы мекемеге төленуі тиіс. Облыстық табиғи монополияларды реттеу комитеті өкілдерінің айтуынша, президент жарлығына сәйкес жыл ортасына дейін коммуналдық төлемдер тарифін өсірмей бақылауда ұстап отырмыз дейді. Табиғи монополиялар туралы заң бар білесіз. Бұл заңға сәйкес заңның ең басты мақсаты осы тұтынушының арасындағы және субъектінің арасындағы баланс ұстау. Осы балансты біз ұстауымыз керек. Тұтынушының жаңағы права деп айтамыз ғой, жаңағы құқықтары болмауы керек. Тариф необоснованно жоғары болмауы керек. Бір, екіншіден субъектіні біздер қиын жағдай отырысы болуымыз керек. Жиында коммуналдық төлемде және басқа да сұрақтарға жауап берілді. Маңғыстау жарық мекемесінің тарифі салық төлемдерін қоспағанда 18-78 теңгені құрайды. Серіктестік басшысы халықтың тұрмыстық жағдайына байланысты әзірге тарифті көтермеуге тырысамыз дейді. Тек заңды тұлғаларға ғана бағаны өсірген екен. Себебі мекеме шығынға батпай штаттағы 240 қызметкерді жалақымен қамтуы тиіс. Электрожүйелер ол мекеме былтыр 30-шы маусымда жұмысын тоқтатты. Мен білімше, оларда бірнеше бере жағы жиналды өте үлкен. Сол себепті ана поставщик мекемелер оларға екінші полугодияға былтырға жол бермеді договор. Енді акимат бізді шақыртып, қаладағы тоқсыз қалмасы деп, халық, тұрғындар, сосын кәсіпкерлер бізді шақыртып, былтыр уақытша деп еді, жылдың аяғына дейін бізде жұмыстандық, кейін уже биыл жылдан басынып, жалғасы берсіне бізді қалдырды. Біздер заң бойынша біздің құқымыз бар бағаны көтертуге, бірақ біздер қанша десек те түсініп отырмыз. Халықтың қиын жағдайы бар әртүрлі, сондықтан тырысамыз қолымыздан келгенше халықтың бағасын өзгертпеуге. Көбінесе біздер заңды тұлғаларға бағасын көтертіп отырмыз. Ірі-ірі мекемелер, сосын бюджет мекемелер, оның бәрін келістіріп, акимат, сосын антимонополияны алдын ала ұсынысын бүгін басымыз қосып бірге ақылдасамыз. Егер қала тұрғындарының қандай да бір сұрақтары немесе шағымдары болса, тікелей Маңғыстау жарық серіктестігінің кеңсесіне барып, арыздануына болады. Ондағы қызметкерлер кез келген мәселені қарап, шешіп беруге жауапты дейді мамандар. Ажнат Қазиева, Қаршыға Байтөреев, жаңалықтар.